Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов сала мамандарымен бірге мегаполистің алдағы жылыту маусымына дайындық барысын пысықтады. Бүгінде қаладағы жылу жүйесіне қосылған 1945 көпқабатты үйдің 93% жылыту маусымына толық дайын. Ал қалған үйлерге жылуды жеткізу жүйелерінде жөндеу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Осылай деген қалалық энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасының басшысы Боранбай Болатбеков бюджеттік нысандар 98%-ға дайын екенін мәлімдеді. Қала аумағында 482 бюджеттік нысан орналасқан. Бүгінгі таңда 474 нысан дайындалды, яғни нысандардың 98% алдағы жылыту маусымына дайын. Атап айтқанда 256 білім нысаны, 33 спорт және 14 әлеуметтік объектілердің барлығы дайын. Ал денсаулық сақтаудағы 109 нысанның бүгінде 103 дайын. Ол 94%, мәдениет саласында 70 нысан болса, оның 97% дайындалған, деді басқарма басшысы. Биыл қалада ұзындығы 29,5 шақырым болатын жылу жүйелеріне ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізуде. Оның айтуынша, осы жылы жылу жүйелерінің тозу деңгейін төмендету мақсатында жергілікті бюджеттен 1,96 миллиард теңге қаралған. Бүгінгі күнге жұмыстардың 84% орындалған. Ол 24,7 шақырымды құрайды. Кестеге сәйкес, қыркүйек айының соңына дейін толық аяқталады. Айта кетейік, қаланың жылу жүйелерінің ұзындығы 419,3 шақырымды құрайды. Бюджеттік нысандардың көмірге қажеттілігі 4,7 мың тонна, тасымалданғаны 4,6 мың тонна. Сұйық отынға қажеттілігі 980 тонна болса, толық қамтамасыз етілген. Қажетті отын көлемі 1 қыркүйекке дейін жеткізілуі тиіс.